Ерте ерте ертеде дүние нұрлы дарьялар сулы заманда Асқар таудың баурайында Ерназар деген бай өмір сүрген екен. Оның бірінен бір күшті, шетінен батыр 8 ұлы бар екен. Алайда жер бетін қара түнек басты. Адамдар қырыла бастады. Орманда құстың үні өшті. Өзен көлдер су алды. Күн бетін қараңғылық торлады. Ерназар батыр ұлдарын жиды. Жауыз аждаха келген екен, қараңғы қапаса келген екен. Аспанға күнді қайтарыңдар, адамдарды құтқарыңдар, деп балаларына бұйырды. Ұлдары сол кеткеннен қайтып оралмады. Ерназар бай мен бәйбішесі қайғыға батты. Осы кезде таңға жайып уақиға болды. Байдың бәйбішесі 9 күн 9 түн толғатып дүниеге бір ұл әкелді. Баланың атын Ертөстік қойды. Ертөстік күн санап емес, сағат санап өсті. Алып батыр болып ер жеткен Ертөстік ағаларын іздеуге аттанды. Ұзақ жүрді. Темір етігі теңгедей болып, темір таяғы тебендей болып тозған кезде алып бәйтерекке ұшырасты. Өмір нәрі осы бәйтерек еді. Көктеріне қайтадан күн шықты. Өзен көлдер тасыды. Орманда құстар сайрады. Жер бетіне тіршілік оралды.